Бүгін 200-ден астам бала халықаралық шығармашылық фестивальдің іріктеу кезеңіне қатысты. Жас орындаушылар вокал, би және түрлі аспапта ойнаудан бақсына. Осы кезеңіне мүдірмей өткендері әлем сахнасында Қазақстан атын қорғайды. Әрі еліміздің таңдаулы оқу орында тегін түсіп, шетелге де шығалады. И давайте ни пуха ни пера, вперед! Бір атаның баласындай болған тату тәтті ұжым Қарғалы ауданынан келді. Барлығы 12 өнерпаз бар. Қыздар бейдің әр қимылына мұқият дайындалып, пысықтап алды. Жауапкершілікті жақсы түсінеді. Мен сахнада мир и согласие деген тақырыпты бергім келеді. Адамдарға сол тақырыпты жеткізгім келеді. Менің билейтін бейім хип-хоп би, бұл қазіргі современный би. Жастар, көп жастар сол биді біледі. Сол үшін соны таңдадым. Бейбіт өмір сүруді көрсеткім келеді. Және позитивті көрсеткім келеді. Мұндай ауқымды байқаулар балалардың шығармашылық қабілетін шыңдай түседі. Олар тәжірибе жинап, тіпті жақсы доста табады. Қызығушылығы ортада өсіп өнген балалар алға үлкен мақсат қойып, биік белесті де бағындыра алады. Бұл ұстаздарының тәлімгерлерінің пікірі. Қарғалы ауданынан келгендер мол тәжірибенің арқасында бұған дейін 20-дан астам байқаудың жеңімпазы атанған. Я надеюсь, мои девочки многие. Шәкірттерімнің көбі би саласын таңдап, хореограф болады деп ойлаймын. Би өте әдемі өнер түрі, сонымен бірге денсаулығыңыз да мықты болады. Жан дүниенде осы істен ләззат алады. Тек түсініп, сезініп, салаға сүйіспеншілікті жоғалтпаған абзал. Облыс бойынша фестивальге 12-18 жас аралығындағы 200-ден астам өнерпаз қатысып жатыр. Сахнаға шыққан бишілермен қатар ән айтқандар да болды. Түрлі аспапта ойнаған қатысушылар да әділ қазыларды таңқалдыра білді. Ал жеңімпаздардың есімі мамыр айында белгілі болады. Бұл іріктеуге Ақтөбе облысынан және аудандардан келіп жатыр, қалалардан. Сонымен қатар аймақтық көршілес облыстардан Атырау, Ақтау және Орал қалаларынан іріктеуге қатысушылар бар. ЮНЕСКО клубының өзінің келіп жатқан жюри мүшелері бар, жіберіп жатқан. Солар өздері оценкілерін беріп, біздер бақылаушы боламыз Ақтөбе қаласын. Айтып өтейік, жеңімпаздар қалада өтетін мәдени кештерге шақырылады. Жеңімпаздар гала-концертке өнер көрсетіп қана қоймай, түрлі оқу орындарында білім алуға мүмкіндік алады. Нұрболат Ошшан, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.